Коха, поздравляю, у вас будут близнецы. Близнецы? Да. Мен шежірені жақсы білемін ғой. Бізде ондай болған жоқ. Мен сендерде екен деп жүрмін. Сендерде ондай болған жоқ. Егіздердің атын кім қоямыз деп Біреуінің атын Сержан деп қоямыз. Сержан Айдарович, неплохо. Я проститутка! То есть протестую! Как они родились, ты замкнулся в себе. Бұл жақта егіздер болған жоқ. Сендердікінен сұрадым, сендерде де егіз болған жоқ. Айдар, біз сені асырап алдық. Сенің егіз сыңарың бар. Арыстан, мен Айдар, бауырым. Не мог бы меня заменить? Утром вышел, вечером вернулся. Здесь меня все уважают, лишних вопросов задавать не будет. Ведь сильный и наглый. Арыстан, я царь зверей. Арыстан, я понял, лев я. Лев. Я все отцу расскажу, понял? Дебил. Маха, не забывай, у каждого борца будет девушка. Ну не каждая девушка будет борец. Ошибаетесь, я не Арыстан. Возняк нарисовали? Даже не представляешь, какой жестокий твой брат. Сен кім болсаң ол, бірақ мен үшін туған бауырсың. Мы с тобой только внешне похожи, внутри мы чужие, понял? Тут раз каратистом, теперь что, боксером стал, а? А? Бага, он тебе тоже выбыл, да? Мне просто это, у меня давление упало на 90-60. Менің қызымды жақсы көресің бе? Пиз, страшно жақсы көрем, братан. Пускай! Ёлки-палки, мынау индийский кино болып кетті ғой, айдалайындар, ау!